Мықты экономика, ғылым білімнің өркендеп дамуы жарқын болашаққа кепіл болар дүниелер. Ал елдік мәңгілік болсын, мәңгі ел түземдесең, айбарлы армияң болу шарт. Жасұлан республикалық мектебіне елбасы жолдауын түсіндіруге барған бір топ депутаттар осылай деп мәлімдеді. Жиында сөйлеген халық қалаулылары отан қорғау ісін таңдаған жастарымызды президент ұсынған мәңгілік елді қалыптастыруға шақырды. Осындағы әрбір оқушы жақсы оқыса, әскери істі жақсы меңгерсе, онда ол Қазақстанды мәңгілік елге айналдыруға үлес қосып жатыр деуге болады десті. Жасұланда оқитын жастар бұл ерекше жастар. Өйткені осындай жас кезінде мына мектеп жасында өзінің бүкіл өмірін әскери қызметке, отанын қорғауға, отанда жалпы еліміздегі бейбіт өмірді, тыныштықты қорғауға арнау бұл әрине үлкен қайратты, жігерді, патриоттық сезімді мына талап етеді. Міне осыған лайықты, осыған бүгінгі күні толық өзінің өмірін арнаған жастар. Енді сол себептен де бұл жастар бүгінгі күні мемлекеттің, мемлекет басшысының толық қамқорлығында.